Сіздермен бірге қазір ютуб арнасы. Бүгін біз Миньоктың екінші бөлімін жалғастыратын боламыз. Алдыңғы серияда біз тас жинап сондай болды, короче. Біз енді бұл шахтадан шығамыз. Иә. Алдағы уақытта ауызшаларды шығатын болады. Иә, шығады. Ну, короче, қазір мен пеш жасаймын. Күйдірейік, железоны. Үстіне не істесек болады екен? Қанша камень. Ну и ну жарайды, верстак жасайық. Кішкене палкалар жасап тастайық. Екі топор керек, бір меч. Так, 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 так. Және бір и все так. Не деген кирка, достар, не деген кирка. Ну, жай должен кирка жетеді. Темір шахтаға ораламыз. Ну и түнде батты. Бля, ты офигел, что ли, вообще? Ютуб түсіріп жатыр. Ну, достар, біз қазір ағашты добивать етеміз де, железоны күйдіреміз. Иә. Ну, жарайды, ана қой. Стоп. Стоп. Ой, жоқ, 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 жоқ. Давай, давай, тез, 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 тезірек, тезірек, тезірек. Давай, тезірек, тезірек. Жүгір, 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 маған екі қой, епа. Давай, тез, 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 бош, бош, бош. Железо, железо, бол, тез, бол, тез. Там қазір ешкілер кетіп қалады. Иә, бош, тез. Ё-моё, бош, бош, бош. Бос, давай, босай, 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 босай. Уф, уф, дайын бол, дайын бол, давай, ножницы, ножницы. Давай, хшин. Давай, жүгір, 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 жүгір. Жүгір, жүгір, жүгір. Давай, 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 давай. Сіз бұл минутта не үшін өлтірмедіңіз десеңіз, бұда өйткені баранида шықпайды. Не үшін екенін айтайын ба? Қараңыз онда. Міне, ол бәрібір қаша береді. Баранина шықпайды, кез көресің. Міне, шықпады. Міне, ой, блин. Черничители, ёпта. Не істесек болады екен? Жоқ, жоқ, жоқ. Өлгім келмейді, өлгім келмейді. Ағаш жинағым келеді, наоборот, ағаш жинап алу керек. Сәлем қояды, сен маған керек емессің. Мен басқа қоя тауға алғанмын. Уже айтып мен ағаш табуға жете берейін. Үй соғуға кішкентай бір. Достар, не үшін видеоларымыз қысқа болып жатыр десеңіздер, өйткені біздің телефонда мегабайт көп емес. Мына зомби айтып тұр маған мегабайт көп емес деп. Ну, достар, егер комментарий жазыңызшы, біреу болсын комментарий жазыңызшы. Немесе хотя бы осы видеоға лайк басыңыз, егер көретін болсаңыздар, иә. Білмеймін, бұл видео қанша лайк жинайтын, бірақ бір лайк болсын жинаңыздаршы, өтінемін. Мен кішкентай үй соғып, мен қазір үй соғып болғанша сіздер күте тұрасыздар ма, күте тұрмай ақ қоясыздар ма? Ну и күте тұрасыздар ма? Жоқ. По-моему, мына крипер мені күтпейді. Қазір, достар, маған стопқа қоя тұру керек. Әйтпесе мына крипер мені бүлдіреді. Давай, достар, күте тұрыңыз. Сәлем, достар, қайтадан сіздерге келдік. Біз осындай бір үй жасадық. Осындай бір дубтан жасалған, әзірге кіші. Ал біз осының ішінде терезе күйдіріп жатырмыз. Ал мынаның ішінде тамақ, мынаның ішінде темір, әрине. А қазір біз құм күйдіріп, терезе жасайтын боламыз. Терезеден сосын кейін біз терезе жасап болған екен. Үй бітеді. Иә, сандық жасауымыз керек сосын, иә. Өтіп кетіппіз ғой. Мен сіздер жоқта овечка өлтіргем. Кейк. Мынандайлар күйдіре салайық. Қазір сундук үстіміз. Тоқ-тоқ. Сундукты әрине біз мына жерге қоямыз да, керек болса тағы саламыз. Мының, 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 мының. Болды. Достар, енді біз мына жаққа деревян Етті, деревенский угольді және деревенский күйдіріп жатыр. Сендерге керек емес. Бүгінгі серия осымен бітеді. Керек емес па? Және де сау болыңыздар, достар. Керек.